жаңа қазақстан концепциясы бүгінгі таңдағы мына жиырма екінші жылы басталып отырған бір ерекше ә, іске асады қой деп ойлаймын өйтетін себебі бұл жаңа қазақстан концепциясы негізінен мынау орта тап өкілі емес жалпы бизнесмен тап өкілі емес жалпы қарапайым халыққа негізделген соған арналған деп айтуға негіз бар себебі бұл ұзақ жылдар бойы қазақ халқының ә, осы мемлекеттің тәуелсіздігін орнатудағы тәуелсіздігін қалпына ә, келтірудегі кеткен кейбір келеңсіздіктерді кейбір болып жатқан жағдайлардың ара жақындастырып отырып бұл дипломатиялық тұрғыдан келген және бұл бүгінгі күннің ә, кейінге қалдырмайтын күн тәртібіне келетін дүние оның ішінде әсіресе мынау титулды ұлттың өзінің орнын қоғамда табуына мүмкіндік болу керек шындығындағы мынау еститін мемлекеттің еститін қоғамды есті, естілетіндей екі арадағы диалогты құруға негіз болу керек сондықтан да жалпы қазақстан халқы қазақстан жастарына әсіресе бұл болашаққа негізделген ол мынау тарихи кезеңнің бір екінші бір кезеңі саяси кезең ашылғандай отыр Бүз бүгінгі таңда бір адамдай бірігіп президенттің маңайына топтасып президенттің жүргізген саясатын қолдауымыз керек соның нәтижесінде ғана біз жаңа Қазақстанда құра аламыз